Алматыда жастар саясаты басқармасының қолдауымен кезекті рет еңбек жәрмеңкесі өтті. Қатысушы 70-ге жуық мекемеден 800-ден астам бос жұмыс орны ұсынылды. Жастардың екі қолға бір күрек табуына мүмкіндік беретін мансап күндері жыл сайын ұйымдастырылады. Данное мероприятие реализуется совместно. Еңбек жәрмеңкесі қаланың әр ауданында ұйымдастырылып жүр. Бүгін міне Алмалыдамыз. Жалпы қала бойынша 47 мыңнан астам НЕЙТ санатындағы жұмыссыз жастар бар. Осы қатарды азайту әрине біз үшін маңызды. Дәл осындай бастама Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде де өтті. Шараға жұмыс беруші 135 мекеме қатысты. Оның ішінде орта білім беру, жеке білім беру ұйымдары мен өндірістік жеке компаниялар бар. Бос орында жәрмеңкесі жылда тұрақты түрде өтеді. Себебі біз бірінші кезекте жұмыс берушілермен біздің түлектеріміздің алдындағы ең басты дәнекер болып табылады.